Ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен Флейс. Қалайсыңдар, достар? Мимю, как всегда, сол менің досым Қайрат Нұртас. Так, короче, достар. Бүгін мен, короче, гильдияның екі игрогының аккаунтын обзор жасаймын. Және де топ-5 өзіме ұнаған, ерекше деп санаған аккаунттар жинап қойдым, достар. Бүгін соларға обзор жасайтын болам. Так, сіздерде комментария жазып кетсеңіздер, қандай аккаунтты ерекше деп санайсыздар, сол комментария жазып кетеміз. Ал мен енді видеома қарай кеттім. Достар, енді көріп тұрғандарыңызды, міне бірінші аккаунт, екі күн бұрын кірген өзіміздің регион. Бұл аккаунтты барлықтарың білесіңдер деп ойлаймын, себебі бұл өте танымал десем де болады, достар, аккаунт. Так, 55 деген аккаунт, құдыстар қаржы, 55. Е, макин оған қаршы, әдемі кен оған, еманна картон оған, вообще топ бол. Штаны ангела сора, айван, айван, әдемі кен оған, қатқырды ойнамайды, потому что уровен көтеріп қойуға болмайды. Көтеріп қойса, ошын бәрін құртады дегендей, көтерігі болмайды уровен. Ошын осындай аккаунт, құдыстар, өте керемет аккаунт, бағанбайды. Так, өте керемет, гильдиясы да бар 55 деген. В общем, бәрі 55-55. Өзіме 5 деген саны өте қатты ұнайды, достар. Так, достар, енді келесі аккаунт, екінші аккаунт. Бұл аккаунт несімен әдемі, несімен ерекше екен. Өздерің сразу байқаған болу керексіңдер. Барлық пропустар сатып алынған и бір медаль барлығында. 11 000 лайкы бар. Мынадай регион, 74-ші уровень. Так, на легенду жаттап алатын уақытым болды, ұмытып қала беремін ғой, короче. Так, осындай қылып әдемі сетті тұр, көріп тұрғандарыңыздай, енді профиліне кіріп көрейік, қаншалықты жақсы ойнайтын. Е, ма, метеорит құмнау, 558, 841, 841, өз, е, ма. Но, айуан ойнайды ғой, десең. Барлықтарың білетін жарсындар, бұл кім екенін ұстар енді. Өздерінде біліп отқан шығарсыңдар деп ойлаймын. Керемет аккаунт. Бұл аккаунтта көріп тұрғанда барлық керемет әдемі дес кіман ұнап тұр. Так, енді 30 күн бұрын кірген деп тұр. Білмеймін, 30 күн бұрын кірмей кеткеніне не жүрген кірмей кеткен. Так, керемет кейін алған, енді осында керемет аккаунт, достар. Достар, енді келесі аккаунт ID-і осындай әп әдемі. Уровені 100, достар. 100-ші уровень. 5 қана лайк. 100-ші уровень и 5 қана лайк. Каткада вообще ойнамаған почти. Почти ойнамаған енді. Осындай киімде тұр. Кроно деп қойыпты. English региона. Бұл, конечно же, бұл точно кәдімгі обычный игроктың аккаунты емес, достар, бұл разработчиктің аккаунты 100%. Потому что мынадай каткамен ешқашан 100-ші уровень бола алмайсың, достар. Осындай ерекше аккаунт, достар. Достар, енді мынау келесі бір ерекше аккаунттың бірі. Free Fire-де бірінші рет ашылған пайдынан қараңыз. 1 000 000. То есть 10 000 000. Осындай аккаунт, ма, достар, қараңыздар, қанша медальдар ойналған, анау мына одан бөлек. Мынадай айдешке ешкімде жоқ қой, достар. Бұндай ерекше айдешке ешкімде жоқ. Бірінші кірген ғой Free Fire-ға. Бұл да разработчик болу керек. Харальд дейді, English регионтқа 68 лайк бар екен. Қатқартты, ана бұның алдында аккаунт қарағанда көп ойнапты. Пропстарды алыпты, в принципе, әдемі киініп алған. Простенький киініп алған, достар, и әдемі нормально жарасып тұр. Так, осындай 4 аккаунт, достар. 4-ю де кәдімгідей ерекше, менің ойымша прям лучший аккаунттардың десем де болады. Так, енді біздің регион, біздің регион деп қой, достар. Менің гильдиямның ерекше балдарының аккаунтын қарап өтейік, қанекей. Опа, бірдеңелер алып жатыр мыналар. Ой, жатпайды мына қазақтары деп па. Так, кіреміз. Мынаған обзор жасадым ба екен? Так, вау. Нормально. Әбәдемі кейін оған, керемет драбашты оған. Ух, блин, шортик пен туфляк киіп алған. Әдемі-әдемі. Уважаю. 63-ші уровень. 6000-дай лайк бар екен. Так, қатқыны қалай ойнайды екен? 1.49, 1.78, 1.64. Нормально, достар. В принципе, жақсы ойнайды десем болады. Нормально. 777 алаш топ дейді. Ай, красавчик. Біздік алаш қой, достар. Так, енді келесі аккаунт. Бұл аккаунт, чіз аккаунт. Ема, тоже әдемі. Мықты.
мен шатасып кетпесем болды, көрсеткен аккаунтым қайтадан көрсін. Достар, жазып қойған қараңыздар, мен Дикий Данияр Дарабоз. Дарабоз деген оны тема бар еді ғой. Прикольно қылып жазып қойыпты, 65-ші уровень екенін көріп тұрмыз. Так, осындай карталар ойнапты енді, USD-да более-менен нормально, в принципе, пойдет. Ойбай, көз алдымды киім ауысып кетті ма, не болып кетті? Е, маған миттер еткім мынауың, Дарабоздың чудо жасаватырмын да. Так, достар, енді видео ұнады деген ойдамын, сіздермен болғанмен флойс, тағы да қандай тематикада видео түсірейін, комментария жазамыз. Ал енді, давайте.